Ассалаумағалейкум, құрметті менің жазушыларым! Сіздермен бірге Абзал Абу Ютуб каналы. Иә, достар, алдында бір знак түсірген болатын. Түркістан облысы, Сайрам ауданы, Ақсукент ауылында, мына кіреберіс жерде знак дұрыс қойылмаған, теріс қаратып қойған. Оны мынау соған жауапты адамдардың, мына мекеме, жауапты мекеменің білімсіздігінен болған. 2 де 4 жол беріңіз деген знакты теріс қаратып қойған. Правилада ондай теріс қарап тұру деген жоқ. Сол бойынша Ютубқа видео салған болатынбыз. Көрмесеңіздер, осының описаниясына и комментарийына қалдыратын боламын сілтемесін, көрсеңіздер болады. Қазіргі таңда ол знак қайта қалпына келтіріліп, оң қаратып қойылды. Иә, негізі знакты қойған кезде правила білетін адам қою керек қой негізі. Ол енді білмеймін, өзім көріп ананы ше, қатты күлкім келді, теріс қаратып қойған. Қазіргі таңда қалпына келтірілді. Иә, достар, тыңдағандарыңызға рахмет.